Өкшелерің жарыла бере ме? Онда тыңда, лайк қой, осы видеоны максимально бөліс, YouTube, Инстаграм, Телеграмдарға тіркел кет. И менде де өкшем жарыла береді деп немеге жазып кет комментарияға. Бұл енді өкше жарылуына в основном енді көбінесе А, Е витамин жетіспеуде болады. И екіншіден, бауырда май басқанда, бауыр өт толғанда болады. Сол себептен бауырды, өтін, майын тазалап отырасыздар. Если что, мынандай менде фито чай бар, бауырды өттен, немеден тазалайтын, майын тазалайтын. Оған қосымша, мысалы, холин деген витамин аласыздар, бауырды бастан ететін витамин. Одан кейін жаңағы А, Е витамин, бұл кожаға жауап береді, кожаларыңыз жарылмайтын болады, аяқ, қол. Ақырын ақырын ішіп жүресіздер. Сүтті өнім мен тәтті өнімді қоясыздар, узканы тез жазыласыздар сонда. Түсіндіңіздер ғой. Бұны қалай аламыз дейсіздер. Менің аккаунт фотомның астында менің жерім номері тұр: 8 8 705 664 25 57 деп тұр. 8 705 664 25 57 деп тұр. Сол Ватсабына прямой жазасыздар или жекеме жаза бересіздер. Ауырмаңыздар, сырқамаңыздар.